Ассалаумағалейкум құрметті достар. Біз бүгінгі сұхбатымызды жалғастырамыз. Бұл кабинетте өзінің қараңыздар аквариумы бар. Ішінде 2 түйір балығы мен екеуі аққудай жүзіп жүр. Қай жерге келгенімізді айтайық. Бүгін біз Қазақ Телекомға келдік. Қазақ күресін қолдау және дамыту қоғамдық қоры қамқоршылық кеңесінің төрағасы Қуанышбек Бақытбекұлының кабинеті. Қазір Қуанышбек мырзамен қазақ күресі жайында сұхбаттасатын боламыз. Кабинетте жүріңіздер. Ассалаумағалейкум Қуанышбек мырза. Ал, жүріңіз. Біз қазір кабинетке кірдік. Кабинет әдемі екен. Қуанышбек мырза, ассалаумағалейкум. Қош көрдік. Біз бүгін өзіңізбен бірге сұхбаттасуға келдік. Жайғасып отырсақ, кішкене. Әлде сәл жүрсек. Енді бізге де формат жағынан осындай. Асықпай, емін-еркін, коридордан шығып, кабинеттен шығып. Себебі коридордан сіздің кабинетінде отырсақ, атмосфера қысуы мүмкін. Бірақ енді қараңыздаршы, бір нәрсе көрсетіп жіберейін. Қуанышбек мырза, қараңыздар. Қазақ күресіне барынша жан ашып жүрген кезде, әрбір қазақтың төрінде домбыра тұру керек. Осындай қараңыздаршы. Жылқымыз, өзіміз айтамыз ғой, жылқы мінезді қазақпыз деп. Енді Қуанышбек мырзамызда қазақ үшін, қазақ күресі үшін барынша жан ашып, еңбек етіп жүріңіз. Қуанышбек мырза, қазір кабинетіңізді басалайын. Қазақ күресі жайында айтсақ, енді өзіңізге келсек, біз бала болдық қой бәріміз. Күрестік, жылыстық, айтыстық, тартыстық деген сияқты абай айтқандай. Өзіңіз осы күрестіңіз ба? Күрестім. Мен бала кезде енді семейде өстім. Апамның қолында. Енді сол 10 жасынан бастап күреске барып жүрдім. Бізде бір дзюдо секция ашылған. Сол дзюдода бір класстастармен бірге жүріп жүрдік 4-5 жылдай. Сосын мен математика факультетке Алматыға, Казуға түстім. Сонда Казуда 1-2 жыл күреске барып жүрдім. Сосын аспирантура уже күресті бітіріп, мен уже аспирантура математикада оқып, соны уже күрестің жағдайын енді бітірдім. Бірақ қазір мен өзім бітей ғана күреспен айналысамын. Ол сонша бір 2 рет аптаның ішінде. Бірақ сол маған қазір қатты жұмысына көмектесіп жатыр. Маған денсаулықты бір мәселені күреспен өзім денсаулығымды көріп жатырмын. Енді сондай мәселелеріміз көп болса, сол күреспен айналысып жүрген енді бала кезінен болғаным. Қуанышбек мырзаны көрдіңіздер ғой, қалай мықты, бала кезден бастаған әлемге дейін сол іштегі андай бір бар ғой. Іштегі ерік, жігер, іштегі энергияның барлығы осы күреске арнап жүр. Енді күресті көріп жүрсіз ғой өзіңіз. Тек қана өмірде емес, жұмыста да, кез келген салада көмектеседі, физикалық тұрғыда. Жалпы күреске сізде кім алып келді өзіңіз? Жоқ, енді мен өскен жерімде көп жігіттер сол күреске барып жүрген. Бір жарты жігіттер боксқа барып жүретін, екінші жарты жігіттер жартымыз енді сол дзюдоға барып жүрдік. Енді мен екіншіге қатыстым, енді жолдастар бәріміз бізде бір қазақ мектеп болған, соның ішінде бір күрес болған дзюдо. Солға барды көп. Ол бір керемет екен. Енді бәріміз осы күреске келдік қой. Қазір енді былай қояйық. Мына жерге сәл отырып, асықпай сөйлесейік. Жүріңіз. Қуанышбек мырза, енді күреске келдіңіз, енді күреспен айналысып жүріңіз. Ол өте жақсы. Енді қазақ күресіне өзіңіз жалғастырып, осыны дамытуға, жас балалардың алдыға қарай шығуына, жалпы қазақтың осы қазақ күресі бір биік белестерден көріну үшін еңбек етіп жатсыз. Алда Түркістанда Тұран барысы болайын деп жатыр. Енді осыған дайындық жайында сәл бір айта кетсек, жалпы ол Тұран барысына кімдер келе жатыр ертең? Енді 7 мемлекеттердің күресшілері келе жатыр. Енді сіз білесіңіз, енді қазақ күресі Қазақстандағы емес, енді ол халықаралық федерация. Енді бір 36 мемлекеттің ішінде сол қазақша күрес жүріп отыр. Енді қазір Тұран барысына біз түрк мемлекеттерден күресшілерді шақырдық. Енді сол палуандар қазір бізге келе жатыр. Енді ойланышта, енді Түркістан біздің қасиетті жерімізде сол турнирді өткізейін деп жатырмыз. Енді сол жарыста, енді менің ойланымша, мен өзім соны сол бізге үлкен мүмкіндік енді акимат беріп жатыр, сол жақтағы Түркістан акиматы. Соларға да көп рахмет енді. Бірақ біз ғана емес, енді акимат жақтан да бізге көп көмекке келіп отыр. Енді менің ойлағанымша, енді күресшілер, сол палуандар өзінің күресінде мықтылығын сонда көрсетеді. Енді 1-2 ай бұрын біз дайындалыққа басталдық.
енді көреміз енді қалай өтетінін. Сіздің енді Қазақ Телеком басқаратыныңызды білеміз. Енді барша халық біледі, енді барша енді үйдегі теледидар болсын, қолдағы телефон болсын, сіздердің осы байланыс арқылы шығып отырмыз. Интернетке күнделікті жаңағы WhatsApp-та қарасақ, Instagram-да қарасақ деген. Бірақ осы мынау қазақ күресіне, қамқоршылық кеңесіне қай уақыттан бастап кірістіңіз? Енді мен расында айтқанда енді 3 жыл бұрын сол қорға келдім. Енді 3 жыл бұрын біз пандемияда кез болған, енді сол пандемияның ішінде енді көп палуандарды телеком рекламаға шығардық. Енді бәрібір ол да бір жақсы шара болған бізде. Енді қазірде біз ойланып жатырмыз. Біз Қазақстан барысы ол мұндай үлкен лига сияқты істейді жатырмыз. UFC-ға қарағанда ол өте үлкен лига, бірақ бәрібір бірден басталды ғой. Енді сонда Донавай деген менеджер болған, ол бастаған, енді Беллатор деген, сосын UFC-ге көшкен. Енді біздің Қазақстан барысы сондай мүмкіндікке тырысайық деп жатырмыз. Жалпы енді соңғы жылдары қарап жүрміз ғой. Соңғы жылдар емес, енді бірнеше жылдан бері қарап жүрміз. Қазақ күресінің алдағы қарай дамуы әлде қайда бір. Кезінде тек қана осы палуандар шығып, нағыз осы күрестің шебері ғана шығып, сол күресетін еді. Қазір енді осы өнер жағында жүрген, сол жаңағыдай мәдениет жағында жүрген жігіттер, жас жігіттер шығып жатыр да, олардың аудиториясы көп. Олар сол бір қазақ күресін насихаттауға, дамытуға көбірек үлес қосып та жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, сіздің ойыңыз негізі өте жақсы екен, лига ретінде құру. Себебі қазір футбол болсын, басқа түрлер болсын, спорттың осы лига түрінде көбірек дамып жатыр, және әрбір салада осындай бір бөлек-бөлек топтасып, лига ретінде, жарыс ретінде өте жақсы. Лига болғанда енді қазақша күрес ол профессионалдық спорт басталады. Лига болғанда түгел акиматтар, сондай үлкен аймақтар сол өзінің күресшілерін, палуанды көрсетейін деп жатыр. Енді соны мен ойлағанымша, енді бізде Қазақстан барысы, Евразия барысы, сондай әлем барысы болады. Енді Туран барысы болайын деп жатыр. Біз ойлағанымша тағы да бір Каспий барысы келесі жылда істейді деп жатырмыз. Енді ол енді профессиональный лига болса, енді сол ыңғай акиматтар содан бастайды. Өзінің палуандарына енді көмек береді, ол профессиональный клубтарда күреседі. Ойлағанымша 1-2 жылда соны дамытайын деп жатырмыз біз. Өте жақсы. Жалпы қазіргі таңда енді қазақ күресі өзіміздің ұлттық кодымызда. Енді біз бір күреспесек те өмірімізде бірінші рет сол жаңа көк кілемге шығып күресіп жатсақ та, жұлысудың бір тәсілдерін біліп тұрамыз. Жамбасқа қалай салу керек, шалу керек деген сияқты. Сол өзіміздің ұлттық кодымызда сол бұрыннан келген аталарымыз күрескен түрі сақталып келе жатыр ма? Әлде жаңа заман талабына сай өзгерістер болып жатыр ма? Палуандардың салмағына байланысты, тәсілдерге байланысты, басқа бір спорттың түрлеріне, самбо, дзюдо, басқадан алып келіп жатсыздар ма? Негізі осы қазақ күресінің басқа спорттардан ерекшелігі қандай? Енді ерекшелерге қарағанда самбодан, дзюдодан ерекшелері көп. Бізде партер деген нәрсе жоқ. Түгел стойкада өтетін, жатып күресу жоқ. Екінші біздің сол татами дейді ғой, японецтер, орысша ковер дейді ғой. Сол қазақ түрінде, енді дәстүрінде біз федерация істеліп отыр. Қазір расында айтқанда енді федерация көп жұмыс істеп жатыр. Енді мемлекетте көмектесіп жатыр. Қазір көп мектептердің ішінде енді қазақша күрес бір сабақтар беріп отыр. Енді сол мектептерге енді қазақ күрес бойынша енді сабақ беріп отырған жаңағы мұғалімдер дайындалып, соның бәрін қазір дамытып жатыр. Енді қазаққа қарағанда енді қазақша күрес біздің өзіміздің дәстүріміз, сол дәстүрдің ішінде енді қалай көрдіңіз бе, Қазақстан барысы қалай басталады да, сол турнирдің ішінде енді көбі дәстүрден шығады. Палуандар енді түйе палуандар үлкен рас қой. Қазақстан барысына қарағанда көп адамдар бізді сұрайды, түйе палуандарды көп шығарасыңдар, бірақ басқа салмақтарды енді қалай істейсіңдер? Енді Қазақстан барысында арасында келгенде абсолютный вес айтады ғой, соның абсолютка болып жатыр. Енді түйе палуандар енді сондай шығып отырады. Енді біздің көп қай жерден қарамасаң да түйе палуандар бізде бар. Сол Қазақстан күресіне кіріп отыр.
мындай спорт салмақсыз ол енді қазір тұрған болса енді салмаққа қараймыз. Соның ішінде де көбі енді бізге айтып отыр, түйе палуандардан тағы да палуандар бар, соларда қатысады. Негізі боксты көретін болсақ, енді өзіміздің генамыз. Қандай бір додаға шықса да үстіне шапанын киіп шығады, және туымызды көреміз. Басқа спортшыларымыз да туымен шығып жатады. Бірақ енді ұлттық рух, ұлттық құндылық деген кезде осы қазақ күресінде иықтарына қасқырдың терісін жамылып, үстіне шапан, басында бөркі бар, кейде андай арттарына батырларымен бірге шығып жатқан кезде іштегі рух оянады. Бір қазақы бір өлеңдер шырқалған кезде, домбырамен шығып ортада ән айтқан кезде шынымен қазақ күресін алдыға қарай негізі көтере беру керек деп ойлаймын. Бір өсу үшін. Ал енді осы біз қазақ күресі деп осындай қалалық жерлерді айтып жатырмыз ғой. Жалпы ауылдық жерлерде қалай негізі? Ауыл жерлерде енді көп турнир өтіп отыр. Енді бір тойлардың басында қазір уже ол енді турнирді қазақша күрес бойынша беріледі. Енді бір көп нәрселер өтіп отыр. Қазір бір регионды алсаңыз, соның ішінде 4-5 турнирлер қазақша күрескен өтеді. Енді мен ойлағанымша, енді қазақша күрес қазір жаңа ғана федерацияда көмегімен енді көп нәрсені істеліп отыр. Мен бір біздің федерацияда Ербол деген жігіт бар, ол доктор наук сол қазақ күресінде. Сондан өзі көрсетеді, там целый теорияны ашқан, қалай қазақ күресі өтеді, механика, соның бәрін бір такой Ербол біздің жігітіміз бар. Онда негізі жігіттерге мен қызығам. Кейде ютубта бір ақтарып қарап отырған кезде әрбір спорттың түрінің өзінің бір несі болады ғой, зерттеушісі болады. Әрбір тәсілді тіпті анау бәшбәйді бүйтіп бұрған кезде анау күштің қалай баратындығы, тіпті анау бокстың өзі де мысалға соққы жасаған кезде қалай бұрылу керек, қалай соққы жасау керек. Күрестің де өзінің бір техникасы бар. Ойлау, ойды дамыту, бір моментте соперникті зерттеу. Қазақ күресте зерттеушілер көп. Енді зерттеушілер, енді ақсақалдан шыққан зерттеушілер бұрынғы қазақша күрестің тәжірибесін көріп бізге беріп отыр. Енді бізде де көп зерттеуші бар. Енді бір үлкен академия қазақша күрес федерация ашылған. Енді көп нәрсе істеліп отыр. Енді палуандар жай шықпайды. Ол бір зерттеушілерден бастап, бір турнирден бастап содан шығады палуандар. Мен сұрамай-ақ қояйын, қай палуанға сіз жаныңыз ашып бір бүйрегіңіз береді деп. Себебі әрбір қазақ өзінің бауыры үшін жаңағыдай бүйрегі өртіп тұрады ғой. Енді мемлекеттердің арасында жарыс болады ғой. Енді біздің бауырымыз енді қазақ командасына береміз. Не болса да енді Қуанышбек аға ертеңгі жарыс үлкен дода болайын деп тұр. Қазақтың барлығы сол жақта. Алла қаласа енді 29 қазан Түркістанға, сол Олимпик сарайына жиналсын деп отырмыз. Есік ашық болады. Келем деген көрермендердің барлығын сол жерде күтеміз. Өте тартысты, 7 мемлекеттен қатысады. Трансляция болады. Соның бәрін істеп отырмыз. Тікелей эфирде болады. Біз қазір интернетке шығарайық деп жатырмыз. Сосын Қазспорт или бір Қазақстан каналына шығарамыз. Бұйырса алдағы уақытта сіздерге хабарлайтын боламыз. Тікелей эфирде көрсеңіздер болады, интернет желісінен көрсеңіздер болады. Жалпы осы тартысты доданы Түркия каналдарда шығады. Тікелей эфирде. Олай болса, құрметті ағайын, 29 қазан Түркістанда, қазақтың барлығы сол жақта тартысты дода, ұлттық құндылықтарымызды, қазақ күресін насихаттайтын күн. Сол күні барлықтарыңызды теледидар алдында, телефонның қосулы, барлықтарыңызды күтеміз. Қазақ жігіттеріне, қазақ күресіне жанкүйер болайық.